2017 жылы құрылған Ұлыбританиядағы қазақстандық PhD қауымдастығы бірнеше жобаларды қолғалды. Солардың бірі әрі бірегейі өнеркәсіп, ғылым және бизнес арасындағы ынтымақтастықты орнату арқылы қазақстандық компаниялармен бірлесе жұмыс істеу. Бұл жобаға артылған үміт зор. Осы орайда Лондонда арнайы дөңгелек үстел өтті. Толығырақ Индира Бектенова айтып берсін. Жас ғалымдардың басын біріктіріп, олардың ғылыми әлеуетін өнеркәсіппен бизнес саласында барынша толықты іске асыру. Лондонда алғаш рет өткен дөңгелек үстелдің басты мақсаты осы. Басқосу барысында Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры, акционерлік қоғамы, әлеуметтік өзара ықпалдастық және коммуникация орталығының өкілдері және Тау-кен Самұрық ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Қанат Құдайберген жиналғандарды компанияның жұмысымен таныстырып, студенттерге қандай көмек көрсетіліп, қандай мүмкіндіктер ұсынылатыны және бүгінгі таңда қандай мамандықтар сұранысқа ие екені жайлы толығырақ айтып берді. Сұрақ-жауап түрінде еркін форматта өткен кездесуде қатысушылар пікір алмасып, өзекті мәселелерді талқылауға мүмкіндік алды. Сирек кездесетін металдарды өндіру саласында қандай химиялық әдістер қолдануға болатындығы, оны біздің осы жерде оқып жатқан жастарымыз қандай бағытта бізге көмектесе алатын сол салада, қандай технологиялық шешімдер қабылдауға болатын, және де біз ол жастарды бізбен бірлесіп жұмыс істеуге шақырдық, және де бірлесіп жұмыс істейтін болып келістік. Екіншіден бұл осы қормен қарым-қатынас. Ол жерде бізде жас өркен, жас таланттарды басқару сияқты Самұрық-Қазына қорында жақсы бағдарламалар бар. Солар бойынша қатысу мүмкіндігі, солар бойынша қорда арнайы әдістемелік уақыттарда жаңа стажировкадан өту, сондай мәселелер де түсіндіріп айтылды. Бүгінгі таңда Ұлыбритания мен Ирландияда 70-тен астам қазақстандық студент PhD дәрежесін алу жолында еңбек етуде. Лондонда өткен дөңгелек үстел студенттердің кәсіби деңгейін өсуіне және олардың біліктілігін жетілдіру үдерісіне ықпал ететіні сөзсіз. Индира Бектенова, арнайы елден хабар бағдарламасы үшін Лондоннан.